шауып болдын әлбекті бүгін соты болып соны оправдать етіп филологический экспертиза жасап бәрі жақсы болып бәрі дұрыс болып сөйтіп шықты бір многодетный бір келіншектер оған бір дело фабриковать еткісі келді бірақ тетушка иә тетушкілер иә оларға өкінішті бізге енді қуанышты орай сау болып ақталып біздің міне жігітіміз аппадемі қазақ жігіт неравнодушный ақталып шықты бәрімізді қазақ жігіттері жасасын Қазақстан жасасын демократия тезірек келсін біздің Қазақстанға қазағыма ұлтыма демократия келсін шындық келсін құрметті қазақстандықтар қазақтың намысты жігіттері намыстарыңды оятыңдар вот осындай жігіттеріміз көп болсын әрқашан шындығымен жүретін шындығында тұратын біздің бұл конституциялық құқымыз мемлекеттен шындықты требовать етуге егер біз халық ақылды болсақ шындықпен өмір сүрсек біз болашағымызға ұрпағымызға жарқын болашақ сыйлаймыз сондықтан халқым айтайын дегенім ояныңдар барлығың шындық үшін өздерің бала шағаларың болашағың үшін еліміз үшін жеріміз үшін бәріміз оянайық бірігейік біз біріксек осы биліктің бастауы халықпыз сондықтан халқым айтқым келгені ояныңдар ел үшін жер үшін ұрпақ үшін отан үшін отан үшін алға алға әрқашан шындығымыз үшін алға За справедливый суд! Наконец-то у нас есть судья Алданов, который действительно вынес законное, справедливое решение. Я советую, чтобы все судьи руководствовались законом, а не шли на поводу у коррумпированной власти. Все. Казах, намысты жігіттері, ояныңдар. Намыстарыңды оятыңдар. Оян, казах. Оян, казах, бірігейік біздер. Это к тебе. Закончился суд над Алибеком Молдиным. Казахстанымызға демократия тезірек келсін. Шындық келсін. Справедливость келсін. У нас еще в стране очень много политзаключенных. Также Жанна Бота в Украине. Казахстанские власти хотят экстрадировать ее назад в Казахстан. Мы просим украинскую власть не отдавать Жанну Боту в руки нашего режима, диктаторского, можно сказать. Украина наша братская страна, это как наша сестра Украина. Мы любим украинцев, мы бок о бок вместе всю жизнь жили. У меня бабушка рассказывала, что две украинки во время войны поселились. Она их накормила, приютила и до конца войны их содержала. И да, ну как своих дочек она помогала им и даже обучала их. У меня бабушка грамотная была. Вот, поэтому я прошу Зеленского, всех украинцев поддержать нашу активистку, нашу Жанну Ахметову. Жанар Ахметову. Пожалуйста, очень просим. Мы тоже украинцы, вам когда-нибудь пригодимся. Да. Жирма бірінші қаңтарда сот болмақшы, екінші отырсы, жалғасы соттың. Бірінші сотта көріп отырмыз бәріміз ол әділ жан жақты қаралып жатпаған сияқты. Сондықтан қазақтар бәрін оянып сол қастер мен мұрагерді қолдауға бәрін шақырамын. Это первая ласточка у нас в судебной системе, когда политический заказ не был у нас прямо эфир шумно. Поэтому мы будем дальше, у нас уже дальше этот первый шаг, и это у нас начало положено, и дальше мы уже будем двигаться вперед только по закону, только по справедливости. Мұрагер мен кастерді айтатып, менді қош жіберейін, өзіміздің қандастарымыз, өзіміздің қазақтарымыз, біздің інілеріміз, бір де қазақты деген сайға бергіміз келмейді. Шеміз келсе, неміз қалып, әліміз келсе, бәрі қазақтарды осы яққа көшіріп алғым келеді мен, шын айтқанда. Жер жетек бізде, орын жетек, бәрі қазақ біздің қандастарымыз. Қиын болса, кеше айтып атыр ғой, иығымызды тосамыз, керек болса, арқалаймызды деп кеше бір не сұяқта болған, сұтта болған адамдар айтып атыр. Солармен қолдаймыз. Қолдаймыз.
Алло. Көп балалы аналар, үш әйел адам мені сотқа берген, оскорбление, қылмыстық іске тартып. Бұны судья экспертизге жіберген, экспертизаның заключениесі келді. Экспертизаның заключениесінде көрсетілгенде, ешқандай қылмыстың құрамы жоқ, оскорбление жоқ деп, солай заключение берген. Соған байланысты Ақтөбе қаласының қылмыстық істер бойынша судьясы, сотының судьясы алдан бүгін үкім шығарды, мені ақтап шықты. Соған, то есть, әділ шешімді алдан әділ шешім шығарды менің пайдама. Мен просто тағы да айтқым келген, мен вообще ешбір уақытта да ешбір әйел адам болсын, көп балалы ана болсын, мен кез келген қазаққа мен еш уақытта да жамандық деген жоқпын. Наоборот, осы Қазақстанда болсын, әділдік болсын, мына халықты жағдайы көтерілсін. Мына қазіргі мына Назарбаев құрған ұры система, ұры жүйе, диктаторский, сол системаны тоқтату керек. Сол системаны тоқтату үшін халық оянсын деп бүкіл жақтан айтып жатық, жазып жатық, көрсетіп жатық социальный сеть арқылы. Қазір по всему Қазақстану былай айтқанда, мысалға Назарбаев кеткен жағдайда да, Тоқаев келген жағдайда да, Тоқаев нейлігі тиімді президент былай айтқанда. Бірақ сол баяғы Назарбаевтың диктатурасы әлі жалғасып жатыр. Әлі де қудалау активистерді, қорқыту, түрмеге қамау, жағдай неше түрлі фальсификация, қаншама түрме, бізде түрмеде қаншама саяси тұтқындар отыр, мысалға бостан босқа отыр, 13 жылдан бері Арон Атабек отыр, Мұхтар Жәк отыр, Макс Боқаев отыр. Макс Боқаев 2016 жылы жер митингісі кезінде Қазақстанның жері шетелдіктерге сатылмасын, жалға берілмесін деген екі ауыз сөз үшін 5 жылға сотталып кетті Макс Боқаев атыраулы. Сол әлі отыр мысалға. Телевизорде, басқа жерде, по всему мире Қазақстанда демократиялық правовой мемлекет қалып көрсетеді. Бірақ Қазақстанда данный момент диктатура. Сол диктатураның арқасы міне, мысалы мына әйелдер де менің үстімнен арыз жазып жатқан. Естіп жатырмын кеше жаңа жылда үй алған дейді, құтты болсын. Мен олардың үйлерін қызғанбаймын. Менің өзімнің ойым қазіде қазақ үйлі жерлі болу керек, көбею керек. Қазіде қазақ бай қуатты тұру керек. Мынандай бай Қазақстанда кедей, бейшара, квартирада жүрген, дачада жүрген адам деген болмау керек, кредитте болмау деген. Қазақстанда мұнайда, уранда, хромда бүткіл қазба байлық бар. Бірақ 30 жылдан бері соның бір семейка Назарбаевтың семьясы мен айналасындағы жағымпаздар тонап жатыр 30 жылдан бері. Қалған халыққа 50 мың, 40 мың, 60 мың пенсия, пособие, жағы 21 мың теңге пособие алыңдар, соған шүкір айтыңдар, соғыс жоқ дейді. Қазақстанда еш уақытта соғыс болмайды, естеріңізде болсын. Бұрын Назарбаев 30 жылдан бері қазақтарға солай айтып келген Хабар каналында. Менен кейін следующий хуже будет, менен кейін соғыс болады деген сияқты. Соғыс болмайды. Бүткіл дүние жүзінде, әлемде, демократиялық мемлекеттерде президент 4 жыл сайын, 5 жыл сайын ауысады. Келесі президент ол, как былай айтқанда, наемный менеджер. Ол өзінің новый программасымен, өзінің системасымен келеді, дальше жалғасады. Ол халықтың былай айтқанда слуга народа деп есептеледі. А бізде өзі хан сияқты, өзі құдай сияқты, оған ешқандай заң да жүрмейді, оның семьяларына да заң жүрмейді ешқандай да. Өзі шешет бәрін, өзі білет. 30 жылда білген адамды атты, соттайым деген адамды соттады, тонайым дегенді тонады, сатам дегенді сатты. Вот сол. Біз бірақ қазақтар ояныңдар, әлі де кеш емес, ояныңдар. Біз демократия жеңеміз, любой мемлекетте қанша 30 жыл бастасын, 40 жыл бастасын диктатура құлайды. Біздің Назарбаевтың диктатурасы да максимум 1 жыл или жарты жылдың ішінде құлайды. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Қолдау көрсетіп келіп жатқан ақтөбеліктерге, мына Фейсбук болсын, бүкіл социальный сеттерде қолдау көрсетіп жатқан барлық қазақстандықтарға
алғысымды айтамын. Рахмет бәріңізге. Алданов красавчик. Алданов та әділ шешім. Рахмет. Осына бостанды. Осындай Алданов сияқты судьялар көбейсін Қазақстанда, әділ шешім шығарады. Алданов, Алла разы болсын, иә. Құдайдан қайтсын, халқының алдында әділ шешім шығарғаныңа разымыз. Вот қалған мына қазақстандықтар айтайын деген барлығыңыз ояныңыздар. Осы атты өлінде аз халыққа керек емес мына мемлекеттің ортақ. Сондықтан қазақтың батырлары, намыстарымды, қасиет намыстарымды оятындар. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Демократия жасасын! Олар жарар енді. Әр адам өзінің құқығын қорғауға асылы. Жауып тұр жүрем. Неше 15-20 минут болды ма?